Сәлем, достар, сіздер асыға күткен ревю бағдарламасы эфирде, біз бастаймыз. Кеше Баянға туған күн, бүгін Әуелбекованың да басына келді. Жуырда назар тобын құрған әнші, таяуда тағы бір гелзбендке жетекшілік етпек. Бірақ кешудің экс-мүшесі қыздардың өзара қарым-қатынасына қобалжуда. Өйткені Мөлдірдің өз басында ұжымдағы құрбыларымен тіл табысалмаған сәттері жиі болыпты. Мөлдірдің жобаларының қатары енді Гауһар Тас атты гелзбендпен толықпақ. Алайда продюсер ұжымдағы қыздардың өзара қарым-қатынасына қатты алаңдаулы. Өйткені өнер иесі аздаған мерзім ішінде назар тобындағы арулардың арасында кикілжіңдерге куә болған көрінеді. Түсініспеушіліктер болып жатады, оның барлығын алдын алып отырамыз біз. Көп сөйлесемін қыздармен, бізде осында отырып жиналыстар көп болып жатады. Бір-бірлерінің қателіктерін бір-бірлеріне айтқызып, сондай жақсы бір тәрбиелік жұмыстар жүргіземіз қолдан келгенше. Қыздар тобындағы қатаң талаптарды Әуелбековадан артық ешкім білмейтін шығар. Өйткені әнші кешью тобында 6 жылдан астам өнер көрсеткен. Осы уақыт ішінде Мөлдір Баян басқаратын ұжымдағы әріптестерімен талай мәрте сөзге келіп қалғанын жасырмайды. Бойтта әрине, мен де топта болдым 6 жыл. Бізде өте көп құрам ауысқаннан кейін ол да бір үйреншікті жағдай болды. Сол тұрмыстық күнделікті жағдай ғой, бұл әшейін болар болмас жастықпен бір бірімізге әшейін реніштер ғой, болмайтын бір нәрселерге. Бұл жастықтың есесі деп ойлаймын, балалықтың есесі деп ойлаймын. Енді қазір кішкене болса да есейдік қой, жасымыз деген 30-дан асып кетті. Мөлдірдің сөзін Гауһар Тас тобына қыздар іріктеуге қазылық етіп отырған Ұшқын Жамалбек те растайды. Әнші жігіт алашұлы тобында өз өнер көрсеткен шағын есін алды. Қиын тұстарымыз бір бірімен келіспей қаласың, иә. Одан кейін мысалы әрбірінің өзінің кейбір өнерден басқа бір жұмыстары болады, проблемалар бәрін тастап арнайы кіріп дайындалу керек те. Оған болмағаннан кейін сосын жаңағыдай қиындықтар туылады. Мөлдір бастаған қазылар алқасы әлі де нақты шешім шығармады. Өйткені іріктеуге келген үміткерлердің вокалдық қабілеті продюсердің талабына сай болмай жатыр.